Assalamu alaikum. Men Tursunjan Esenali Amerikadan tirkelmegen Atayurt başçısı Behzat Maksutkan'ı bosatuvun talap etemin. Behzat Maksutkan Kıtay'dagı adam hukukları men Kazakstan'dagı adam hukukları men aynalısıp atkan adam kutkaruşu halkaralık tanımalısı Behzat Maksutkan'ı bosatuvun katan talap etemin. 2023'ün 5. ayın 20'si. Behzat Maksutkan'ı bosatuvun talep etemin. Assalamu alaikum Kazak eli. Ben Kazakstan Respublikasının azamatı Maңғыстау облысының тұрғыны Ақтау қаласы Асал Бесберді тіркелмеген Атажұрт партиясының Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық беруін талап етемін. Және де визасыз кіріп жатқан Қытай мемлекетіне қарсылығымды білдіремін. Құрметті отандастар, құрметті Қазақстан халқы, бүгін біз 22 мамыр 2023 жылы Алматы қалалық сотының алдында тұрмыз. Себеп Атажұрт еріктілер партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлы 16 мамыр Қытай мен Қазақстан ортасында визасыз режимге қарсы жеке тұрғандығы үшін әрі 17 мамырда Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың өз еркімен Қытай халқына визасыз режимді қабылдату іс-шараларына қарсы болғандығы үшін жеке митинг жасаймын дегендігі үшін жазықсыз 15 тәулікке қамалды. Біз халықаралық кісілік құқық қорғау ұйымдарынан сондай-ақ Женева конвенциясында көрсетілген адам құқықтарын қорғау шарттары бойынша сөз бостандығына, саяси қуғындауға қарсы тұрамыз. Бостандық беруді талап етеміз. Бекзат Мақсұтқанұлына дейміз. Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық беруді талап етеміз. Бостандық берсін. Мен Арон Жаслан Қадырханұлы, Қазақстан Республикасының азаматымын. Мен мына тіркелмеген Атажұрт еріктілерінің жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық берілуін талап етемін. Және де мына Қытай мен Қазақстан Республикасының арасында визасыз режимге түбегейлі қарсымын. Сәлеметсіздер ме? Мен Бақытгүл Қазақстан азаматымын. Тіркелмеген Атажұрт партиясының мүшесімін. Тіркелмеген Атажұрт партиясының басшысы Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық сұраймын. Бекзат Мақсұтқанұлы 2023 жылы 5 айдың 17-сі күні Қытайдың визасыз кіруіне қарсылығын білдірген. Өз ойын білдіргендігі үшін 15 тәулікке қамауға алынды. Халықаралық адам құқығын қорғайтын ұйымдардан және Қазақстан үкіметінен Бекзат Мақсұтқанұлын босатуды талап етемін. Бекзат Мақсұтқанұлы бастаған Қазақстандағы өз ойын білдіретін азаматтар мен азаматшалардың қудалауға алынуын тоқтасын. Халықаралық адам құқығын қорғайтын ұйымдардан ерекше талап етемін. Мен Елдос Досантегі, Атажұрт басшысы Бекзат Мақсұтқанұлын заңсыз қамаудан босатуды талап етемін. Мен Ақбаян Тұрсынжан қызымын. Мен Бекзат атамға бостандық талап етемін. Ол біздің қазақтарбыз. Қазақтарбыз шындық айтса, солар қамалып отыр Қазақстанда. Мен бостандық талап еттім. Мен Бекзат атамға. Мен шындықты айтам. Қытай, сен барып Қытайларын ұстамайсың ба? Ана бір шындық айтқан қазақтарын ұстама оны. Барып ана Қытайын ұстамайсың ба? Олар өтірік айтып жатыр ғой. Ана паспортын берсе бермей жатты Қытайда туыстарымызға. Бұл жаман ғой. Біз туыстарымыз сағынып тұрмыз. Қытай ше? Ана паспортын бермей жатыр. Паспортын. Қазақстанда ше? Ана біреу шындық айтса, сол қамап кетеді. Неге ол? Мен Бекзат атамға бостандық талап етемін.